Сәлем, сәлем, сәлем. Ассалому алейкум, қалайсыздар? Қайырлы уақыт бәріңізге. Қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің эфирге қош келдіңіздер. Күн берекелі болсын, қайырлы болсын, Құдай қаласа. Даусым қалай шығып жатыр? Бір мен оның арасында бағалап қойсаңыздар. Бүгін бізде сақтансаң сақтайды. Сақтансаң сақтайды, сақтанмасаң қақтайды. Е? Қалай Алланың белгілерін оқуға болады? Оқимыз. Қалай Алланың белгілерін оқимыз? Осы жайында күшті тақырып қозғаймыз. Эфирді көру барысында мен сіздерге мынау әлем арқылы, ситуация арқылы, адам арқылы Алла-Тала бізбен қалай сөйлеседі, қалай бізге бағыт-бағдар береді, қалай бізге белгілер жіберіп отырады, қалай сол белгілерді біз оқимыз, оқи аламыз, қалай оларды тұншықтырмай, өткізіп алмай, дер кезінде мойындап, қабылдап, дұрыс шешім шығарып, тиімді таңдау әрекет жасауға болады. Осы жайында бүгін талқылаймыз, талдаймыз, я, Құдай қаласа. Сонда мүмкін сіздер кішкене болса да бұл нәрсені сезінесіздер деп ойлаймын. Себебі түбі менің ойымша адамзат соған келеді. Байқайсыздар ма? Кейде жүректеріңіз, көңілдеріңіз сезіп отырады. Бүгін бір адаммен кездесемін дейсіз, сол адам алдыңыздан шығады. Бүгін жаңағы бір жерден ақша түседі деп ойлайсыз, сонда бір сезім келеді, шынымен де түстен кейін ақша түседі. Немесе біреу қарызын қайтарады. Немесе біреу қарызға ақша сұрап тұр. Қарызға ақша сұрап тұр сізден. Сіз сезіп тұрсыз. Иә? Оған берсем қайтармайтын. Иә? Сол кезде бірақ ұят болады деп береді. Шынымен де айтқан уақыт өтеді. Бір ай өтеді, бір жыл өтеді, үш жыл өтеді. Жоқ. Алдында бір шәкірт хабарласады. Бір кісі менен бірнеше миллион қарызға ақша алды, бір жылдың ішінде толық қайтарып беремін деп. Бірақ содан бері 4 жыл өтті дейді. Мінекей, мен айтамын да, бірақ сізде басында белгі болды ғой. Сездіңіз ба сол нәрсені десем, я, сездім, бір қолым бармай тұрды, аяғым бармай тұрды, бір жатқым кеп тұрды, немесе сол бір жерге барғым келмей тұрды деп. Мінекей сол белгі негізі, сол белгіні өткізіп алды. Сәйкесінше үлкен шығын келді. Ондай нәрсе менің жеке өз басымда да болған. Және мен түсіндім, белгілерді өз уақытында оқып отыру қажет. Белгілерді өз уақытында оқысақ, онда шығын болмайды екен. Ол бірінші плюсы. Екінші плюсы, белгілерді өз уақытында оқудың, біз келесі этапқа, келесі деңгейге үлкен бір қиыншылықпен, күрделі бір жолмен, немесе бір үлкен бір сынақпен өту қажеттілігі болмайды. Болмайды. Неге? Өйткені сіз іштей дайынсыз. Әдетте белгілер үш деңгейде болады. Үш деңгейде болып келеді. Бірінші белгі ол кіші белгілер. Кіші белгілер ең бірінші бұл сезіммен келеді. Сезіп тұрмын, мені сезіп тұрмын дейміз ғой, сол ол кіші белгілер. Ол бір бұлақ секілді. Таудан ағып жатқан, жаймен ағып жатқан бұлақ секілді болады. Сызылдап, сызылдап келеді. Сол кезде сол белгіні бірден ұстап алып, артында қандай хат тұр,
Энди бул SMS кой, энди хат кой. Тыдың деп келди. Сол хатты ашып окуп, кандай белги берип жатат Алла Таала маган деген кезде, сону бирден кабылдаса сол сәтте болды. Ол орындалды. Енді әдетте ona адам баласы жүйер қалады. Мән бермейді оған. Ой сезім ғой деген секілді. Иә, ой сезім ғой деген секілді. Вот. И енді бір қызығы, ол кіші белгі бірнеше рет келеді. Бірнеше рет хат келеді ол. Тыдың, тыдың, тыдың деп. Шүрет па, төртірет па, тіпті он рет те келуі мүмкін. Бірақ оған адам мән бермесе, онда үлкен белгі келеді. Үлкен белгі ол, енді біз оны сынақ деп жатамыз әдетте. Ойбай, басымызға мынандай сынақ түсті. Мысалы, қандай болу мүмкін? Өз болатын болса, аяқ қолыма ұрып алу мүмкін, сындырып алу мүмкін. Немесе бір қымбат, өз үшін қымбат бір затты жоғалтып алу мүмкін. Иә? Ұрлап кету мүмкін бір үлкен ақшаны ма, көлемді ақшаны. Яғни оның назарын өзіне аудартатындай белгі жібереді. Түсіндіңіз ба? Үлкендеу белгі жібереді. Немесе баласы ауруы мүмкін. Немесе ДТП болуы мүмкін. Мысалы, менде жиі сондай белгілер береді. Ішкі сыртқы органдары қабынуы мүмкін. Иә? Мына нәрсеге назар аудар. Мына нәрсеге көңіл бөл деген бұл белгі. Ол да бірнеше рет келеді. Егер оны да уақытында түсініп, сезіп, сол белгінің артындағы хатты оқмаса, онда Алла Тағала адамды тәрбиелейтін, өсіретін, одан да күшейтетін, дана қылатын қысыммен тәрбиелей бастайды. Бір қызығы. Ана сөз бар ғой, сақтансаң сақтайды. Осы сақтансаң сақтайды дегенің мағынасы, менің ойымша осы. Келген белгіні өз уақытында оқып қабылдап отыру. Ал сақтанбасаң, түбінде қақтайды. Қақтау деген не ол? Ол езу, құрту, жою деген сөз емес. Қақтау деген сөз не істейді? Пісіреді, адамды пісіреді. Бір жағдайға салып, пісіреді. Мысалы, бір үлкен қарызға басып кетуі мүмкін. Сол адам ол қарыздан қысымды сезініп, жаңа бір әрекеттерге көшуі мүмкін. Жаңа бір табыс көздерін ашуы мүмкін да. Бірақ сізге айтайын, егер Алла Тағала маған бір нәрсе үйретем деді ма, мен оған мың жерден қарсыласқанмен түк пайдасы жоқ. Не мен өз еркіммен үйренемін, әу бастағы кіші белгілерді қабылдап, не Алла Тағала өзі үйретеді, автомат түрде үйретеді. Сондықтан артымызда Москва кері қайтатын жол жоқ демекші. Белгіні өз уақытында оқып отырсақ, біріншіден энергия көп кетпейді, екіншіден шығын болмайды, тіпті аз болуы мүмкін, бірақ әдетте болмайды егер басында қабылдаса. Үшіншіден адамның басына үлкен сынақтар келуі азаяды, немесе болмайды. Үлкен сынақ қажет болмайды ол адамға. Міне осында үш оның плюсы бар. Енді қандай белгі беру мүмкін бізге? Сезім арқылы, ситуация арқылы, жағдай арқылы. Бірінші белгі ол ескерту. Ескерту деген не ол? Ескерту ол тоқта деген сөз. Тоқта, бұл жаққа барудың қажет жоқ. Бұл жақта сені жақсы нәрсе күтіп жатқан жоқ. Бұл сенің жолың емес. Шатаспа, адаспа. Бұл жол адасу, бұл жол шатасу.
бул жакта катилдиктер көп. Эскерту, яны токта деген белги. Ол Бадаршанын кызыл белгиси секилди. Экинчи белги ол позитивдүү сабак. Позитивдүү сабак, яны пауза жаса, бир сәтке пауза жаса, сүйтүп осы жагдайдын, осы ситуациянын сабагын ал. Сабак ар дайым ол позитивдүү нотада келет. Негативдүү сабак ол сабак эмес. Сабак ол позитивдүү нотада. Үшүнчү ол сүйүнчү. Яны сен дурус келе жатсың, осы жолда жүрө бер, осы багытта жүрө бер. Алдыңда Алла Таала саган бир үлкен сүйүнчү дайындап койду. Соны кабылдауга дайын бол деген бир белги. Эгер адам соны саналуу түрдө түшүнүп кабылдайтын болса, онда адамдын руханий деңгээли, психоэмоционалдык шеңбери кеңейеди, үлкейеди экен. Түшүндүрө алдым ба? Өйткени биз ойлойбуз, ойбай, мына адамга жаман болуп жатыр депчи. Мисалы, үйү өртөнүп кетти, немесе көлүгүн урлап кетти, немесе миллиондорун урлап кетти, немесе там баласы катты ауырып жатыр, немесе бирөө рак пайда болду. Биз ойлойбуз, бул адамга азыр жамандык болуп жатыр. Жок. Шын мааниде ондай эмес. Шын мааниде ол адамды бир нерсеге дайындап жатыр. Түшүндүрө алдым ба? Сол нерсени кабылдаса, түшүнсө, ол адам өсөт, ушат. Мисалы, бир кәсіпкерді жақында таныстым. Минус 110 миллион теңгеге қарызға батқан. Басында 55 миллионға ма оны лақтырған біреу. Сосын бұл кәсіпті жаңадан бастаймын деп тағы да 50 миллион тартады қарызға. Сөйтіп бас аяғы 101 миллион қарызбен кәсібін ашады, жаңа кәсібін. Сол кәсібін дұрыс, сауатты, тиімді жаңағы ментормен бірге жүргізеді. Плюс-минус 6 айдың ішінде сол кәсібі 1 миллиард оборотқа жетеді. Минус 110 миллионнан 1 миллиард плюс оборотқа жетеді. Яғни, айтып отырмын ғой, бізге көріну мүмкін бұл жаман болды, көз тиді, сөз тиді, біреу бұны дуалады деген секілді, е? Ашын мәнде олай емес, оның бәрі Алланың қалауымен болып жатыр ғой. Е? Адам егер содан сабақ алып, алға қарай жүретін болса, ол ұшат. Түсіндіре алдым ба? Кімде қазір мысалы кредит бар, қарыз бар. Кәнеки, кімде кредит қарыз бар, бір деген санын қоямыз. Кімде денсаулықпен мәселе бар, 2 деген санды қоямыз. Кімде қарым-қатынастан мәселе бар, уже жылдар бойы 3 деген санды қояйық. Үшеуі болса 1 2 3 деп қойсаңыздар болады. Екеуі болса 1 2 деп қойсаңыз болады. Айтайын дегенім, ол сізге жаман болып көріну мүмкін. А сырттай қарайтын болса, ол нәрсе сізге бір нәрсе үйретіп жатқан болуы мүмкін да. Түсіндіре алдым ба? Сол нәрсені түсініп қабылдаған кезде, вау, адам өзгереді. Адамның фокусы өзгереді. Адамның ойлау деңгейі өзгереді. Оның әрекеті өзгереді. Сәйкесінше нәтиже де өзгереді. Түсіндіре алдым ба? Кім түсінді, плюс қоямыз. Плюс, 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 плюс. Аямай плюстер қойсаңыздар болады. Енді сұрақ, қалай біз ол белгілерді оқимыз, ажыратамыз, иә? Қалай оларды түсінеміз? Маған көмектесетін бұл менің ішкі түйсігім. Әрдайым өзімді тыңдауға тырысамын. Тәнімді тыңдауға тырысамын, жанымды тыңдауға тырысамын. Сосын маған өте көп ескерту келеді, өз өзіңмен бол деп. Будь собой, өзіңді тыңда,
Неге? Өйткені, егер мен өзімді қай уақытта тыңдауды тоқтаймын, фокусым сыртқа ауысып кетеді, мен шатаса бастаймын, қателесе бастаймын. Өзімнің миссиямнан шығып кетуім мүмкін, өзімнің жолымнан шығып кетуім мүмкін. Көрдіңіз бе? Сол себепті бірінші құрал бұл интуиция, түйсік, ішкі түйсікті тыңдауды жетілдіру. Сол ішкі түйсікті оңай жеңіл саналы түрде тыңдауды үйренген кезде белгілерді қабылдау оңай болады. Белгілерді түсіну оңай болады. Түсіндіре алдым ба? Құдай қаласа. Қазір осы тақырыпты дай жарға жалғастырсақ, мен ортаға ФСП мамандарын шақырған келіп жатыр, психосоматолог практик мамандарын. Асанов Жазықбай мырза барсыз ба? Сағидуллина Жанат ханым барсыз ба? Әу деп қойсаңыздар, сіздермен ары қарай осыны талқыласақ, осы тақырыпты қалай осы сіздер белгілерді қалай қабылдайсыздар? Иә? Бар дейді. Менде белгілер бірінші сезім арқылы келеді. Негізі ұстап алып, ар жағында хатты оқу, ол түйсікпен байланысқа байланысты. Өте жақсы. Қош көрдік. Естіліп тұрмын ба? Көрініп тұрмын ба? Көрініп тұрсыз. Әдемі. Ал, қош келдіңіз, Жазықбай мырза. Супер. Өзіңізді қысқаша бір таныстырып өтсеңіз, сосын осы тақырыпты ары қарай талқылап көрейік, оқырмандардың сұрақтарына жауап беріп көрейік дегендей. Жалпы мен 76 жыл туғанмын, Атырау қаласының тумасы. Білім беру саласында 26-25 жылдай қызмет атқарған әртүрлі деңгейде. Жалпы осы әлемнің заңдарын зерттегеніме бір 9-10 жылдай болып қалды. Бірақ осы 22-ші жылдың аяғында сіздің курсыңызды алдым, Менбаймын курсын. Одан кейін Facebook курсын алдым. Жалпы сол ол кезде 7-8 жылдай өзім зерттеп оқып жүрген білімімді сіздің курсыңыздан сіз маған былай айтсам болады, упаковать етіп бәрін рет-ретімен жүйелі, да? Иә, жүйелі түрде қойып берген курс болды. Иә, бұрын мені шаршаған қылып жатқан екен. Жалпы сізге курсыңызды оқымастан бұрын 22-ші жылы негізі бастап кеткен терапияны. Бірақ сол 23-ші жылы оқыған кезде мен уже кәдімгі идеальный қалай жасау керек екенін түсініп білдім десем болады. Күшті, күшті, берекелі болсын. Ал Жазықбай мырза, сіз қалай оқисыз Алланың белгілерін? Қалай түсінесіз? Мана айтып отырсыз ғой. Жалпы мен инстаграмда айтып жүремін. Мысалға кей уақыттарда бір жерге бір барғым келмей тұрады, бірақ ұят болады, ренжіп қалады деген сияқты бір немен барған кезде білесің бекер келгеніңді. Оказывается, ол негізі менің ішкі түйсігім екен, ішкі жан дүнием екен маған хабар беріп жатқан. Менің түйсігім, менің жан дүнием, менің жүрегім негізі байланысты Алламен ғой. Значит, маған Алла тағала белгі берген екен ғой. Сол белгіні ұстай алмай қалдым ба? Мүмкін мана өзің айтқан сияқты уже келесіде одан да қаттырақ белгілер келуі мүмкін. Мысалы денсаулықта, мысалы ақшамен қарым қатынаста, адамдармен қарым қатынаста, оны да ұстай алмай қалдым ба, ол тағы үлкейеді. Манағы айтқан ол ауру уже күшеюі мүмкін. Қарым қатынастағы мәселе одан сайын ушығуы мүмкін, ақшадан қарызға кіруім одан сайын күшеюі мүмкін деген сияқты. Осыны негізі бұрын білмегенбіз. Қазір осы Facebook курсынан кейін, Менбаймын курсынан кейін уже даже бір жерге баратынның алдында түйсікпен байланыс жасап, осы жерге қай жерге барсам екен таңдау болған кезде, мұнда барсам ба, мұнда барсам ба, немесе барсам ба, бармасам ба деген сияқты, сол кезде уже сезім арқылы кей уақытта бір
ситуациялар аркылуу белгилер болот. Мисалга мен өзүмдүн психосоматикалык терапиянын баасында ошол түшүп койгом. Ошондой белгилер болду. Биринчи белгини жай белги болду, бирок мен тагы да айтып кетсем, мен мына белгини точно түшүнүп турган жокмун. Маган бундан да аныгыраак белги керек деген кезде апаны кылып көрсөттү, осындай баада койгу керек деген сыяктуу. Сосын мен мисалы клиенттерге айтам, жалпы мен Алла үчүн иштейбиз, акча үчүн эмес, акча деген нерсе. Просто сиздин жасаган эмгегиңиз ошо жака энергия чыкты сизден, сол энергияны просто алмаштык. Алла үчүн деп бердиңиз, мен Алла үчүн жумуш жасайм. Ал эгерде бул тегин болгондон кийин, өзүңүз билесиз, тегин нерсенин эч убакта оң куну болмойт. Және ол білімді маған бергенде Алла екенін білеміз. Яғни жалпы мен ол бір ондай бір крутой бір болғаннан кейін, я бір мықты білімді болғаннан кейін алған ештеңем жоқ ол білімді. Алла тағала берді, значит, жалпы менде дым жоқ қой енді айтатын болсақ. Иә, менде дым жоқ негізінде. Соны бергеннен кейін ол енді Алла тағаланы құнсыздандыру болып табылады деп кезінде оқығанбыз. Жалпы осы психосоматиканы әлем заңдарын зерттеген сайын одан сайын бір кіші ішіне қарай кіре береді екенсің. Иә, сондай болады. Аллаға шүкір, әр уақыт айтып отырамын. Осындай біздің Қазақстанда психосоматиканы мықты меңгерген, мықты ұстаз болуына шүкір. Сол сізді себепкер қылған Аллаға шүкір деп. Әмин. Рахмет. Жасыптан мырза, жалпы қалай болып жатыр енді? Плюс минус бір жылдай болып қалды ғой деймін бітіргендеріңізге. Бітірген плюс бір жылдай болды, иә, бірақ мен бастағаныма 2 жылға жақындап жатыр. Қалай болып жатыр енді жұмыстарыңыз? Қандай адамдар, қандай сұрақтармен көп келеді? Қазір мынандай даже. Мысалға уже басым ауырып тұр деймін, мысалға басым ауырып тұр дейді, немесе бір кейде болады мысалға. Қолым қышып кетті, немесе мына мойным қарысып қалды осы 2 күннен бері қарай дейді. Олар енді арнайы бір терапия жасап, манағыдай отырмаймыз ғой енді, алгоритммен. Уже түпнұсқаны біліп тұрғаннан кейін бір 4-5 минуттың ішінде ондай нәрселерді оңай жеңіл алып тастайтын уже тәжірибеге жеттік уже. Сондай. Ал мысалға даже бір ай болған нәрсе болса, мысалы 1-2 күн болған нәрсе жақын арада болған болса, уже ол ұзақ емес. Бір өзіңізде бір кейде прямой эфир жасайсыз ғой мысалға, сол уақыттарда 10-12 минуттың ішінде адамдардың мәселесі шешіліп кетіп жатады мысалға. Ауырғаны басылып, қиналғаны басылып, сол сияқты да қазір уже өзіңіз айтқан сияқты, кезінде айтқансыз оқып жүрген кезде ең кем дегенде бір 2 жыл 3 жыл практика етсеңіздер уже кәдімгі профессионал маман боласыз деп, уже қазір сол профессиональный маман болдық деп айтуға болады. Уже сезіп адам, отырасыз. сен де отырасың, уже тек бір екі ауыз сөзінен адам подсознательно уже саған бәрі шығарып отырады ғой негізі. Қалап тұрмын дейді, бірақ ол қаламай тұр. Мысалға мен ештеңе ренжімеймін дейді. Сұрайсың, почкаңыз қалай деп уже. Ештеңе ренжімейтін деген адамда уже почкада проблема бар деген сияқты. Так что берекелі болсын. Жазбай Мырза, сіз қазір немен айналысасыз? Осы ПСВ психосоматикалық практика ретінде жұмыс жасап жүрсіз ба? Әлде тағы қосымша? Қосымша жұмысым бар. Жалпы бірақ психосоматикте осы почти постоянно менде. Постоянно. Мысалы осы аптаның өзінде менде өткен аптада 2 қабылдау болды. Бұйырса бүгін қазір түс қайта сағат 4-те тағы бір қабылдауым бар. Сондай. Күшті. Аптасында 2-3 қабылдау болады. Бірақ мен өзім айтып қойғанмын негізі, басында менде баға өте арзан болған кезде менде күніне 3-4 қабылдауға дейін болатын. Қанша еді ол кезде бағаңыз? Ол кезде 10 мың теңге болды. Қазір қанша? Қазір офлайн 30, онлайн 20. Бірақ ол жеңілдікпен, мына құрметті айлардың, қасиетті айлардың құрметіне 30% скидка мен сол 20-да 30, бірақ негізінде офлайн 50, онлайн 30. Машалла, күшті, күшті. Сондай. Мына қасиетті айларда жасатсаңыз иә жеңілдікті, олар сауап әрі жақсы иә құшырлыққа жарайды дегендей. Және байқағаным осы қасиетті айда жасаған кезде уже келесі күні, мысалы жақында болды бір қарым қатынасқа байланысты баламен, бала агрессивный болып кеткен, манағыдай переходной возрастағы кезде балдар уже келесі күні жазды маған, менің ұйқым түзелді деп анасының өзі. Уже бұрын сабақ оқы деп айқайлап оқытылмайтын бала
мен сабақ оқимын деп өз сабағымды оқып жатырмын, мен шок болдым деді. Ондай шок болады, адамдардың көпшілігі шок болады дедім, ондай сенімді деген. Күнде көргеннен кейін. Ол нормально дедім. Сондай. Тіптен ана баламен жұмыс жасаған кезде оңай ғой. Оңай. Мен ол жерде былай істедім, бала 11-дегі бала екен, ондағы ма 11-дегі ма. Ана сенімен баласымен сөйлескенім қалыпты, жақсы баламен сөйлесейін, бірақ что уже көрініп тұр, проблема балада емес екен. Жұмыс неге сізбен жасаймыз, бірақ енді сіздің көмегіңіз үшін баламен сөйлесейін дедім. Сосын бала қасында отыр, көрсеттім. Көрдіңіз ба? Балада ешқандай сізге деген не жоқ. Былай бір әсер етіп тұрған қиналыс жоқ, сізге ешқандай реніші жоқ, сізге ешқандай еш жоқ. Значит, әсер етіп тұр кімге? Әсер етіп тұр сізге. Кімге әсер етіп тұр? Қаттырақ. Значит, негізі мәселе сода. Иә, сосын сөйлестік, бір ол кісімен енді бір 35 минуттай ма жұмыс жасадым. Сағат 35 минуттың шамасында. Сол кезде айтқаны ол кісі маған, ол терапияға біткеннен кейін, сіз мына әңгімелердің ешқайсысын Инстаграмда айтпайсыз ғой дейді. Инстаграмда мен енді оның барлығын қалай айтасыз, әркімнің әртүрлі мәселесі болады, сол мәселеге байланысты айтылады әңгіме деген. Иә, бір адаммен бір адам бірдей емес, әркім әртүрлі өзінше. Ремонт болыватыр мына жақта. Иә, оны қазір жауып тастамадық қой, түйсік пен. Өте айтып қойдым енді. А, болды. Қайта бұл азайғаны ғой. Жаңа өте көп болатын эфирдің алдында. Бізге қатты әсер етіп тұрған жоқ, сізге өзіңізге естіліп тұрған ба? Мына жаққа қатты әсер етіп тұрған жоқ. А, жақсы онда. Та, мен де сұрақтар қойып жатыр екен. Саламатсыздар ма? ПСП тіркелу жалғасуда ма? Иә, жалғасуда. 5-шіге тіркеліп кетуге болады. Омыртқа не себепті ауырады дейді Бибігүл ханым. Болды ма сізде омыртқамен келген мәселелер? Болды ғой, омыртқаның егер жоғары жағы мына арқа тұсы болса, онда менің өмірде тіреуім жоқ деп ойлайды адам баласы. Мен ешкім манағыдай арқа сүйер адамым жоқ деп ойлаған кезде мына арқа омыртқа ауырады. Егер де бел омыртқа болса, онда болашақтан қорқу бар ол кісіде. Ол кісіде ақшаға байланысты ақша мәселесі бар. Ақша мәселесіне менде мындай адамдар болды. Менде ақшам шүкір жетеді, бар дейді. Досым, мен сұраймын, бел қашан бастап ауырды? Ну, 3 ай 4 ай болды дейді. 3 ай 4 ай бұрынғы 5 ай 6 айдағы айлық табысыңыз бен қазіргі айлық табысыңыз арасында разница бар ма деген кезде, разница болады. Ну, мысалы, ол кезде 5 миллион тауып жүрген, қазір 2 миллион тауып қалады. Бірақ ақша 2 миллион ақша бай жетеді ғой адамға, бірақ бәрібір ана жерде ақшадан проблема бар да, түсіп кетті ақшасы. Сол кезде белгі біле бастайды белден. Омыртқа сондай. Иә, бұл кісі де енді омыртқаның қай жері екенін айтқан жоқ сияқты. Иә, қай жері айтпасыз ондай. Қазың қай жері ауырады? Төрт жерде грижа бар дейді. Төрт жерде грижа бұл белде болса, ол мадаға сол болашақтан қорқу, финансовый мадаға не, проблема мәселе болғанда, ақшада мәселе болған кезде, адам баласы белінен белге бара бастайды. Оның үстіне анау грижа өзі жоғарыдан төмен қарай омыртқаға қысым болған кезде, тамақ болған кезде де ұшқа бастайды. Значит, іште мүмкін ол адам өзіне артық бір жауапкершіліктерді ма жүктеп алған болуы мүмкін. Біреудің қаржылық жағдайын, әлеуметтік жағдайын дегендей, иә. Ол жағда болмайды. Төрт грыжа болды айдан жай болмайды ғой. Иә, иә. Мына жерде өтім толып атайды, өтім. Өтім өттеген негізі жалпы ашудың бір қатты реніштің соны айналаға шашқан кезде беретін нәрсе ғой, бір нәрсе қатты ашуланып шығарған кезде желкем шаншиды дейді. Наверное, шығарамай жүр ол кісі. Сол ащы сондай ащы сезімдерін жинап жатыр ішінде. Жинап жатыр, иә. Қорта алмайды. Ашулары бар. Иә, қатты ашулары. Кім аты кім? Қазір сұрап алайын. Рахманин құлдары. Ох. Рахманин құлдары сізде сондай ма? Деп қойшы. Желкем шаншып ауырады дейді. Желке енді ненің белгісі ғой, мойын деген жалпы былай қалай айтайын, иілгіштіктің белгісі. Иә, өзіңіздің бір принциптеріңізге тұрып алған кезде басқа адамдарға келіспей, мына принципте боламын мен қалай болғанда да деген кезде белден белгі ариден мойыннан белгілі бастайды ғой. Аха, миома дейді, бол ма сізде осындай мәселемен? Миомамен былтыр болған сияқты. Былтыр болған сияқты. Бұл деген женский ауру емес па, миома? Иә, иә, женский ауру ғой, ер адамға деген қатты реніш бар ғой. Аха. Иә.
Ер адаммен қарым қатынас қалай сізде? Жаңағы миомамен проблемасы бар кісі. Соны байқау қажет деп ойлаймын. Біз енді жалпылай себептерін айтып жатырмыз. Негізінде әр адамға индивидуалды келеміз. Ішіне қарай үңілген кезде түпкі там себептері өте өткен шақтарда болуы мүмкін. Мысалы, күйеумен мәселесі дұрыс емес, бірақ түпкі себептері бала кезден ба, әкеге деген қатты бір реніш та болуы мүмкін енді, әркімде әрқалай. Енді ол адамдарға байланысты, жағдайға байланысты кішкене аздап өзгерістер болады. Ол терапияның кезінде точно шығады. Точно ядросы қай жерде болды. Мысалы, кешегі адамның енді баламен проблема болған кезде, ол оның алдында белгі болған негізі, күйеуімен белгі болған, күйеу арқылы. Одан кейін оның ары қарай түскен кезде 5 жасында атасына деген сол кезде белгі берген 5 жаста. 5 жаста қалып қойған ғой негізгі ядросы. Ғазызбай мырза, сіз сол курс барысында көп баласымен мәселесі бар аналармен жұмыс жасадыңыз, иә? Жаңағы ЗПР дедіңіз. Қандай? Сондай мәселелермен келіп тұрады ма әлі? Қазір болғанда осы 1-2 ай бұрын ДЦП мен болды. Оның алдында жазда да болды, ДЦП мен болды. Мен хабарласқан кезде, хабарласқанда маған хабарласқан кезде сіздің нөміріңізді Алмас Мырзадан алдым деді. Алмас Мырза берді сіздің нөміріңізді ДЦП бойынша. Артынан маған где-то 2 аптадан кейін хабарласты. Ол кісінің мана бірінші қызы алды менен ДЦП бойынша, одан кейін мамасы алды. Сосын мен мамасынан сұрадым, терапия біткеннен кейін қызыңыз қалай, бала қалай дегенде, көптеген өзгерістер болып жатыр сізге, Алла разы болсын, рахмет, мен сізге сол үшін келіп отырмын ғой дейді. Өзгерістерді, баламдағы өзгерістерді көріп деді. ДЦП баладағы өзгерісті көріп келіп отырмын ғой дейді. Сіз оның мамасымен жұмыс жасадыңыз ба сонда? Мамасымен жұмыс 3-4 жастағы болады деймін, ұмытпасам. 4-5 жастағы мысалы шамадағы. Ұмытып қалдым, енді жетедей болып қалды. Содан кейін 2 аптадан кейін мамасы хабарласты. Мамасы өзім алам деді. Негізі сізге сол мамасы хабарласқан екен кезінде. Сол мамасы арқылы қызы келіп тұр ғой. Алматы облысынан онлайн Онлайн. онлайн терапия болды, иә. Сонда бірінші әжесі хабарласты ма? Әжесі хабарласып, Баланың әжесі. балаң әжесі хабарласып, менің сондай балам бар еді ДЦП деді. Мамасы бар ма деп, мамасы бар деді. Одай болса мен мамасы мен жасауым керек тұрмын, жұмыс жасауым керек дедім. Сосын да қызыма айтам, қосын айтам, қызыңыздың өзінің қалауы болса ғана сіз оны не істемей қажет емес, давай осы кісіге қарал деп. Просто тек ескертіп ұсыныс жасасаңыз болды, ол кісінің өзі келсе проблема жоқ, келмесе де не проблема жоқ, дұрыс сөзіміз емес, ешқандай мәселе емес. Бірақ сол 1-2 күннен кейін қызы хабарласты. Сіздің мамаң хабарласқан екен сол бойынша деп, сол уақытын белгіледік те, сол 1-2 күннің ішінде терапия жасадық. Сол 2 аптадан кейін мана әжесінің өзі келді. Өте жақсы. Маша. Дауна балам 4-тен асты сөйлемейді мүлдем дейді. 4-тен асты. Аға не шықты ғой? Өт. Өттің адамы ғой деймін. Айта берейін бе, алмасаңыздар, менде мұндай болған. Жалпы кімдермен сөйлескіңіз келмей жүр, кімдерге ештеңе айтқыңыз келмей жүр, не үшін сөйлескіңіз келмейді адамдармен айналадағы? Бұл ішінде жинап жатыр ғой жаңағы. Өтті жиналып жатыр. Сондай, соның бәрін алу керек, соны шығару керек. Негізі минус жоқ мына әлемде. Біз просто өзіміз байқамай қаламыз да минус деп кетеміз ғой негізінде. Мысалы мына қан, лимфа, мына жүректің ауруларының көпшілігі сахардікі. Сол манағы әлемнің мына болып жатқан ситуациялардың ішінен плюс таба алмай қалған кезде келіп, основной минус көрген кезде болатын нәрсе ғой. Бұл да мана бала просто көрсетіп тұр ғой ата анасына. Негізі, наверное, ол кісіге бірінші тән арқылы белгі берді. Жаңағы Рахманның құлдары. Бірінші өт мәселесі пайда болды ма сізде, әлде баланың мәселесі пайда болды ма? Әдетте бірінші адам өзінде бір мәселе пайда болады. Оны тыңдамаған кезде уже баласы арқылы белгі бере бастайды. Өйткені ол адам үшін ең қымбат кім болып тұр, сол нәрсе арқылы белгі береді. Не үшін? Чтобы фокусты соған қойып, артындағы белгіні оқу үшін. 15 жастағы
лейкемия дейді. Аққан, аққан ауру ғой, қанмен байланысты болып тұр ғой. Бала 3 жасында қайда болды? Соны біліп қарай қажет. Немен циклмен қараймыз кей уақыттарда. Негізі біразында біраз мәселе бар екен бізге айтты. Одан кейін өзінде мысалға андай болуы мүмкін, мына өмірдің мейірім махаббатын ала алмай жатырмын. Маған өмірдің тәттілігі келмей жатыр, мейірім болмай жатыр деп ойлаған кезде жайлап, негізі өзіне белгі берген болар бұрын. Немесе міне бауырларым, өгей шешеммен араласпаймын, ренжулімін дейді. Ну вот, міне осының барлығын босату қажет. Менің жаным айтады солай, босат деп. Анасы қайда екен? Анасында мүмкін кезінде реніш болып қалған болар. Мындай болады кейбір адамдарда. 2 жасында әкесі өліп қалған, сонда әкесіне ренжіген, мені тастап кетіп қалды деп. И сырттағы адамдармен қарым қатынас онша болмай бастаған. Енді әке бізде сырттан келетін адам ғой. Ана етек іштен келеді, бауырларымен белгі беретін нәрсе. Сол сияқты ол терапияның кезінде бәрі кәдімгі ап анық шығады, өзіңіз көресіз, жылайсыз, объекция болады, ол жақсы. Иә, лучше ұзақ қиналмай, жаңағы қалай онлайн скидкамен 20 000 деп тұр ғой, жазыппай мырза, пожалуйста, бүгін жазылып хабарласып, ертең ба арғы күні ма тез шешіп алуды сұраймыз. Бүгін мен бос емеспін, ертеңге болмаса үйленейін десем дым болмай жатыр дейді. Ықылас деген жігіт бір проблема бола береді дейді. Не істейсіз енді? Болды ма сізде бойдақтар? Болды ғой деп алдында жазды. Болды, болды. Үйленсе болмай жатыр десе, қалай мына әлемде, жалпы елде қыздарға деген көзқарас қандай? Иә, қыздарға, әйелдерге, отбасы болуға, әке болуға деген соған байланысты негативті ой түйіндер болса, иә, мен лучше үйленбей ақ қояйын деген не туындайды да. Ұсыныс деген іштей сондай, немесе именно ұнамайтын, жақпайтын қыздар кездесе береді. Иә, иә, сол. Негізі бәрі жақсы қыздардың, просто менің ойымда тұр бір жерде көріп қалғанмын, қыздар онша емес деген. Иә, иә, дәл солай. Жолдасым қарызға кіріп кетеді, мен қиналамын, не істеуге болады дейді. Қандай ұсынысыңыз бар мұндай жағдайда? Бұл сізге қалай әсер етті деп сұрайтын едім негізі мен терапияда болған кезде. Реніш келіп тұр ма, уайым келіп тұр ма, қорқыныш болып тұр ма деген сияқты. Иә, кейбір ата аналар бар, баласы қарыз алғанын, қарызға кіргенін естіп біліп қиналып жүреді, немесе соны жабуға кіріседі да, қайтадан қарызға батады деген. Бұл жерде спасатель болып жүр ма, иә, жертва болып тұр ма, мүмкін баласында тиран болып тұрған болар. Иә, бұл жерде бұл мүмкін нұсқалар айтамыз да біз, шынайы өзіңізде не мәселе болып тұр, оны жеке қабылдау арқылы анықтап босатқан дұрыс. Сол кезде реакция болмайды. Жолдасыңыздың амалдарына, ол қарызға батады ма, батпайды ма, ол оның мәселесі де, ол сіздікі емес негізі. Бірақ бұл жерде, наверное, телефон сұрап жатыр менің. Жауапкершілікті алып алу. Аха, жазыппай мырза осы жерге телефон нөмірін жазады, скриншот жасап алсаңыздар. Жазыппай мырза қай қала дедіңіз? Атырау. Атырау қаласының өзі, иә? Иә, Атырау қаласының өзі. Міне PSP астыңғы пробел Асанов. Осыны скриншот жасап алсаңыздар, 8 775 745 51 12, 775 745 51 12, өте оңай жатылатын телефон нөмірі. Осы нөмірге жазсаңыздар, сосын мен осы видеоға осы аккаунтты тіркеп қоямын. Аккаунтқа кіріп ары қарай сол аккаунттың ішінде жазсаңыз да болады, немесе пайдалы ақпарат алсаңыздар да болады, құдай қаласа. Арқа омыртқаны айтып кеттім, оны видеоны қайта қарасаңыз болады, сұрап жатыр екен арқа омыртқаны. Иә, иә, біз жаңа біраз нәрсені айтып кеттік жоғары бар жақта. Так, ойбай қыз көп, хабарлас дейді.
Қыз көп қой, көп қой сол. Арам Кеше болады. күйеуім, кеше күйеуім 4 баламенен емес шығар деп мені қатты ренжітті. Неше жыл біргеміз, жақсы ұйықтап тұрғаныма мәзмін. Не то, что басқа біреудің бала туу, өте қатты ренжідім. Бұл да сабақты қалай түсінемін дейді. Я қатты реакция берген болса, я, өйткені реніш сезім пайда болды ғой. Әдетте мысалы маған сөйтіп айтса, ол маған реакция бермеуі мүмкін. Менде реакция туындамауы мүмкін. Мысалы, типа әйелім сен маған көзіме шөп жас салып жүрген сияқтысың десе, менде реакция болмауы мүмкін. А кейбіреуде ол қатты реакция болады да. Ол не? Ол дегеніміз менде ішімде жылдар бойы жасырын сол сезім болған. Ана адамның сөзі маған түрткі болды соны шығаруға. Шығаруға. Қайта қуану қажет. Енді осы ренішті түбегейлі өңдеп алып тастасаңыз, менің ойымша үлкен ресурстар қосылады. Мүмкін айтылмаған реніштер бар шығар. Соны жеткізу қажет шығар. Жан қалауымен өмір сүрген жақсы ма, әлде ақылға салып өмір сүрген жақсы ма дейді. Жауап берейін ба сіз? Жалпы ақыл білім деген ол мақсат қоюға бірінші қажет, содан кейін өткен кейбір жасаған істеріңізге сабақ алу үшін, тәжірибе алу үшін қажет болады. Негізінде жан қалауын орындау қажет болады. Осы жақта, осы жақта. Білім мен ақыл ол манаға мақсат қоямын, мен осындай осындай нәрсе жасаймын деп мақсат қойған кезде. Бірақ онда да конкретно мен былай істеймін, былай істеймін сызып керек емес. Примерно мен бір жылдан кейін қай жерде боламын, тап қазір мен не істеуім қажет, мен жүрегім нені рахаттап тұр деген сияқты түсіндіре алдым ба? Сол анау негізі өмірді сүру процесі ол жанның қалауын тыңдай алу ғой. Тыңдай алу, соны істей алу, сол арқылы сүре алу. Екеуі де қажет дүние. Күшті. Әдетте сол адам негізі шынайы жан қалауын түсініп соны орындай бастаған кезде бақытты сезіне бастайды. Бақыт сезіне бастайды. Я бақыт туралы Инстаграмда мен айтқам, негізінде екі видеом бар. Манағы өзіңіз алған сабақтарымыз бар кезінде. Бақыт деген сіз әдемі түсіндірдіңіз ол кезде де. Бірақ қазір мына тәжірибемізді қосып кішкене қысқаша бір видео шығарғам. Күшті. Жалпы Ну. анандай ғой, ақшада проблема болған кезде кейбір адамдарда қарызға кіріп берген кезде, ақша табысын көтере алмаған кезде, негізі оның қалауы ақша болып тұрмайтынын көреміз мысалға. Оның негізі қалауы бақыт екен оказывается. Сол айтамын, разымыз деген бақыт деген не мысалға? Бақыт тең болады саяхат, бақыт тең болады мысалға. Балдарымның амандығы бақыт тең болады деген мысалға. Сондай сөз жазған, сосын жасау керек қажет просто. Адамдарға қуаныш сыйлаңыз. Балаларыңызбен бірге болыңыз, саяхаттаңыз. Сол кезде ақша айта өзі ақ келе бастайды. Бақыт болған кезде. Дұрыс айтасыз. И бір қызығы, кейде көп табыс табамын, көп ақша табамын дегеннің артында дәлелдер болуы мүмкін. Ата-анасына немесе туысқандарына. Соны түсінген кезде, соны шешкен кезде ақша итак та келе бастайды негізі. Сол жақ жауырыным ұйып қалған сияқты сезім пайда болды. Ақырындап кетіріп иығыма жетті. Арасында солай сезіліп тұрады. Қызыңыздың немесе басқа бір әйел адамның жауапкершілігін өзіңіздің мойныңызға алып қойған жоқсыз ба? Реакция болып жатса жазсаңыз болады. Ешкімге спасатель болмаймыз. Просто сұраймыз. Сізге Егер көмектесе аламын деп. ел жұртты ойлап кетсек, ол бізде именно жауырын, иық, осы желке дегендерде мәселе пайда болады. Ол жақ болса әйел адамдардың, ол жақ болса ер адамдардың дегендей. Ол жаққа мән берген дұрыс. То есть тән бізге айтады да, сөйлейді негізі. Мынаны таста қой, ол саған да анаған да зиян болып жатыр деп ше. Оны жасама.
Мен айтам, эң биринчи биз өзүбүздүн тәнибиз менен жакшы байланыш орнотуубуз кажет. Анткени тән баары бир сүйлөйт ахиретте. Осы бүгүндөн баштап дос болбосок жакшы да. Панический атака менен болду сизде маселелер? Адамдар келди ми? Панический атака менен адамдар келем деген, бирок кабарышкан жок. Жалпы мындай болду. Уктай алмайтындар болду менде. 3 ай бою уктамаган. Я, сосын манага 1-2 апта уктамаган, уйку жок вообще. Доктурга барат, врачка барат, бүкүл жанын ичип атыр, уколду алып атыр. Бәрін істеп жатыр, бірақ ұйықтай алмайды. Мен ол адамның біреумен бір терапияда нормально болдым деді, бірақ артынан хабарласқанда, бір хабарласты 2 айдан кейін, жат болмаса менде қайтадан солай шығып кетті деп. А екіншісі, ол 3 айда уже 3 терапиядан кейін нормально болды. Бірінші терапия берген кезде келесін қайтып хабарласты маған. Жат болмаса мен сізден 2 терапия алуға бола ма деп. Вот, ол өзің қалауыңыз дедім. Сол 2 терапия келген кезде мен сізге келіп тұрған себебімді мен кешеден терапия алғаннан кейін врачқа барған кезде де врач шок болды деді, сіздің мына бет бейнеңіз, жалпы өзіңіз ұстауыңыз кешегіден вообще басқа нәрсе, сіз не істедіңіз деп айтты деді маған. Мен өзім таң қалдым деді. Мен сондықтан екіншісін тәуге бардым деген жоқ атыраудағы. Иә, содан үшінші күні таңда хабарласты тағы да, мен сізден үш терапия алайын деп едім деп. Сол үшеуден кейін болды уже. Содан кейін машалла. Сол ғой, әдетте қатты үрей қорқыныш адамды ұйықтатпай қояды. Сосын ол нервный болады, невроз қозады. Иә. Ол да қорқыныш болған, өте манағыдай баласы, балаңыз сондай қауіп бар деген ғой раштар. Бала психологи қауіп бар деген. И содан кейін негізі басталған екен. Ядро сол жерге, сол жерде, сол жерде тұрған. Сол 4 ай бұрын айтқан сол әңгімені врачтар. И бұда баламнан айырылып қалам ба деген қатты қорқыныш болған. А бірақ сознательно ол оны ойламайды, нормально қазір. Но бірақ бәрі аяқта қалып қойған қорқыныш денеде тұр ғой. Ол мына зажим толқытып тұрған есін тандырып. Иә, иә. Соның өңдеген кезде уже болды. Кекешті тұтылу жайлы келді ма? Әдетте кекешті балалармен келеді ғой ата-аналар. Ондай болған жоқ. Кекешті болған жоқ. Болған жоқ. Болған жоқ. Не болмайды. Естік бойынша. Тері аурулары бойынша ше. Псориаз дейді. Зуд. Витилиго. Зуд бойынша болды. Сол терапиядан кейін ана зубтарым жарылып қатты қышығандар, дулағандар басылды деді. Ол кісі бірінші зуд бойынша алды. Бірінші емес, бірінші қарым қатынас бойынша алды. Екінші зуд бойынша алды. Жалпы негізі тері деген қорғаныс қой айналадағы адамдардан. Ол жерде қарым қатынаста өте қатты мәселе болған. Сол қарым қатынастан не шығып тұрған нәрсе ғой зуд деген. Сол не болып шықты? Түтік себебі қарым қатынас. Иә, қарым қатынас болып шықты ғой сол. Жолдасыммен қарым қатынас болып шықты. Көп көп жылдар бойына манағыдай қарым қатынаста мәселе болған. Қорған постоянно жолдасынан қорған жүреді екен. Ұрып тастай ма деген сияқты, соғып жібере ма деген сияқты қорқыныштар болған қатты. Вот, вот, вот. Күшті. Тән бәрібір белгі береді. Біздің жан дүниемізде не болып жатыр, тән соны айтады екен бізге. Айғайлайды, шулайды. Неге? Өйткені адам көбінесе жан қалауын орындамайды, жан қалауымен өмір сүрмейді. Жаңа сұрақ қойды бір кісі. Жан қалауымен нәпсіні қалай жасаймыз дейді. Сіз білесіз ба, жауап бере аласыз ба? Беріп қарайын. Мынандай ғой негізінде. Нәпсі деген нәрсенің өзін бізге осы уақытқа дейін бір жаман нәрсе деп біз өзіміз миымызды құйып алғанбыз ғой негізінде. Нәпсі деген неге жаман нәрсе емес? Ол бізге берілген құрал, ол да. Ол жан қалау деген нәрсе мындай бар. Мысалға сізде болады, кей уақытта бір мороженое жегіңіз келіп тұрады, дүкенге барасыз, бірақ ақшаңыз қимай қаласыз да мороженое балаға алып бересіз, бірақ жаныңыз қалап тұр мороженое. Осылай кішкентайдан бастасаңыз, кішкенеден кейін барып сол жан қалауыңыз айыра бастайсыз. Мен жаным қалап тұр мороженое. Ол ақша мәселе емес, ақша негізі менікі емес, негізі мен дым болмаған, менде маған берген ақша сол тағала берген. Сөйтіп мороженое бастасаңыз, жан қалауыңызды кішкенеден кейін бір 90 күннің арасында постоянно сатып тұрсаңыз, солай 90 күннен кейін айырасыз 100%.
курста біз бірінші тапсырманы сөйтіп бердік қой иә yeah, ең баса солай сол ғой не жаңғылаудың үшеуін орындау күні кішкентай кішкентай жаңғылаудан басталды иә біреулер шығады ойбай мен өмірімде өйтіп өзіме айтпаппын ғой деп ше өмірімде мен өзімнен сұрамаппын магазинге барған кезде мен не қалаймын сондай адамдар кездесті ол нормально неге өйткені неге адам өзі жегісі келіп тұрған нәрсесін балаға береді білесіз ба өйткені ол өзінің ішкі баласы қалап тұр да оны бірақ рұқсат бермей жатыр оған сөйтіп через бала арқылы соны қанағаттандырмақшы да бірақ ол қалай ол біреу менің тамағымды сіз жесеңіз мен қоймаймын ғой сондықтан сіздің қарныңыз ашып тұр ма сіз тамақ жеуіңіз қажет баланың қарны ашпаған болуы мүмкін оның аузына тығудың қажеті жоқ иә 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 менің қарным ашып тұр сенің де қарның ашып тұрған болу керек деп вот точно мен қиналдым сен де қиналасың давай мынаны жаса иә өмірің ережесін қойып берген басқа біреуге аха менің отасқаныма 15 жыл енді түсіндім бірге не дейді бірге тұрғым келмейді дейді абьюзер кім абьюзер сіз ба ол ма жаным қиналады тұншығам үш балам бар енді басым қатты кеңес беріңіздерші дейді ну біз кеңес бермейміз негізі біз ұсыныс жасаймыз қандай ұсынысыңыз болады жазықбай мырза бұл кісіге мынандай негізінде мысалға абьюзер деген кезде адамда мен оны инстаграмда айттым жалпы табиғатта үш бұрыш бар ғой мұхитта қалай еді бермуд үшбұрышы иә барған иә барған самолет те кеме де бәрі жоғалып кетеді сол сияқты адамның жан дүниесінде үш бұрыш бар тиран бар спасатель бар жезу бар сол үш бұрышқа түскен кезде адам өзін жоғалта бастайды точно мына жер иә мына жерде мүмкін сіз мына жертва состояниесі кеткен болуыңыз мүмкін мына үш бұрыштың ішіне содан шығарып алған кезде алла қаласа бәрі дұрыс болады ол үшін терапия алу қажет деп ойлаймын ол енді мұндай нәрсе бағаны звондау қажет түпкі себебін анықтау қажет бірінші ядро қай жерде қалып қойды ол мүмкін сіздің бала шағыңызда менде болды россиядан болды анасының құрсағының 9 күніне барды 9 д деген конкретно вау орыс па или қазақ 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 әйел адам сонда оказывается оны ата анасы алдырып тастағысы келген соны 9 күнде құрсақта тұрған кезде иә 9 күнде білген кезде аборт жасаймыз деген и мына балада қорқыныш болған сонда мен ата анама керек емеспін ба онда мен неге келдім мына дүниеге деген сияқты и мына жақта күйеуімен проблема болып жатыр ақшада проблема болып жатыр қарым қатынаста проблема болып жатыр негізі бала көтерген кезде 9 ай бойы қандай сезімде болады ана бала соның барлығын сезіп жатады ол жақсы емес жаман емес неғұрлым көбірек ана позитивті жақсы сезімде ойда болатын болса соғұрлым баланың да денсаулығы жақсы болады өмірге деген құлшынысы жақсы болады өйткені ол ойлайды мына өмір бұдан да күшті екен ғой мына өмірде мынандай бар екен ғой дейді да и талпынады алға қарай ал егер күнде ну көбірек ұрыс жанжал немесе қысым қорқыныш болатын болса ол шыққысы келмейді мына жаққа а бала бәрін біледі мына жерде сұрап жатыр гриптің психосоматикасы дейді ол өте оңай адам гриппте мұрны бітеледі көзіне жас ағады ол негізі подсознательно жылау адам жан дүниесінде жылап жатқан кезде гриппен белгі береді біздер салқын тиіп қалды біреуден жұқып кетті анау болды мынау болды деп кінәлай бастаймыз ғой негізі ондай емес мысалға мен өзім осы 1-2 ай бұрын грипп болып қалдым и мен ойладым мен маман грипп болып қалдым значит маған біз де ауырамыз негізі айтып қояды соны иә біз де ауырамыз иә и сол бірақ біздер бірден жұмыс жасаймыз өзімізбен сразу мынау маған белгі дейміз маған салқын тиіп қалды деп ойламаймыз мысалға маған біреуден жұқты деп ойламаймыз жертваға түспейміз иә и қарадым мен негізі 2 күн ауырдым тек қана бірінші күні қарадым кішкене азайды бірақ кетпеді екінші күні қайта қарадым қайта қарағанда мені түйсігім лақтырды 17 жасыма
Оказывается, мен постоянно күздің аяғында, қыстың басында грипп болады екенмін. Оказывается, менде сол кезде 17 жасымда жағдай болған екен. Мен жанды емес, байтындай. Соны шешкен кезде 3 күн тұрғанда болды, жұмысқа кеттім. Маша. Қазір нешедесің? Сонда неше жыл алдың болған? Мен қазір енді сол 47-мін, 30 жыл алдың болған. 30 жыл алдың болған нәрсе. Осы нәрсені шешкен мен қалып кетті, осы нәрсені босатып шештеп жатыр ғой. Иә, шештеп жатыр. Уже тән шыдай алмай жатыр да. 30 жыл бойы енді сақтап келу, ол тәнге де не ғой, жүк қой. Иә, тәнге де жүк. Иә. Сондай. Бір қызығы, адам мен байқағаным, шәкірттерден де өзімнен де байқағаным. Мен әлі күнге дейін өзімде оқимын. Білімдер береді. Уақыт тауып өзіме жұмыс жасаймын, босатамын, өзгеріс болады іштей, и біраз уақыттан кейін ол нәрсе сыртқа шығады, сыртта да өзгерістер бола бастайды да. Мысалы, психосоматолог практика ретінде, Жатпай мырза секілді өзіңізбен жұмыс жасап, сіз де өзгерте аласыз өзіңізді и сыртқы әлеміңізді құдай қаласа. Негізі, қазір сіздің негізгі жұмысыңыз мұғалім ба? Жалпы негізі мұғалім, бірақ кішкене басқашалау. Біздікі закрыт помещение, закрыт манағы не, сондай учреждение. А, түсіндім. Окей, окей. Супер. Плюс осыны қосымша жүргізіп жүрсіз. Иә, қосымша жүргізіп отырмын. Менде уақыт, психосоматикаға уақыт бар. Аллаға шүкір. Қазір сізбен кездесіп отырмын ғой, ешқандай несі кедергісіз, оңай. Және қазір сағат 4-те нем бар. 4 болған Атырау уақытымен 4 қой, сіздерше 5. Супер, супер. Терапиям бар. Оңымда 7-тел жылына бірнеше ай ғана тоқтайды. Врач айтыпты, аллергиялық жөтел. Ешнәрседен ем болмайды да, не берсек те дейді. Бұл не білдіреді деп ойлайсыз? Оңымыз неше жаста? Неше екен, неше жаста екен. Иә. Егер 6 жасқа дейін болса, онда сізге байланысты. Аха. Маған ба? Жоқ. 5 жас. Мариям Укубай. Неше 5 жас дейді? 5 жастан асты. Айналаңызда кімдерге, қай адамдарға ұрсыңыз келіп жатыр, ұрсып жатсыз іштей, бірақ соны шығара алмай жатсыз. Иә, иә, иә. Немесе мынандай болуы мүмкін. Менің бұқтап келеді, иә. Иә, сол иә. Бірақ ұстап қаламын да, мына жерде деп. И таң атады, босатсайшы, шығарсайшы, айтсайшы деп. А мен ойлаймын, қазір айтсам, точно ұрыс жанжал болады деп. Иә, шынымен де ұрыс жанжал болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде сезімдерді көркем түрде жеткізуді үйренуіміз қажет. Адамдар вообще. Сонда менің айтпақшы курсым бар 3 күндік. Да? Қандай? Сезімдерді жеткізу, сезімдерді декодтау. Онлайн? Иә, онлайн, иә, онлайн. YouTube каналда жабық сілтемеде жіберемін. Пока арзан бағасы. Аха. 1990 теңге бар жоғы. Ну вот, yeah, оқып алсаңыздар болады. 3 күндік марафон онлайн. Сезімді не істеу? Сезімдерді жеткізу, декодтау және. Ар жағында сабағын алу ғой, ескертулерін алу. Бірінші жеткізу бірінші, сосын оның сабағын алу, ескертулерін тану білу. Иә, yeah, иә, yeah, yeah. Вот. Міне, агрессивно жасаймын дейді ғой. Вот именно сол агрессивно жасайтын болсақ, немесе көп боқтайтын болсақ, иә. Yeah. Сол кезде де тәнім керісінше қысқалау жасайды жүтелу арқылы. Аузыңды жап, тыныштал, одан сайын құртыватсың мына әлемді. Мына әлемге у шашпа деген секілді да. Солай тән керісінше не істейді. Сондықтан бұл кісі кім Алмас мырза? Бұл кісі Атыраудан әулие. Менен кейінгі деп қой, Алмас мырза менен кейінгі деп. Сізді киімді көріп тұрсыз ба? Бұл кісі көк әулие. Менікі ақ, менікі ақ әулие деп әзіл. Негізі бәріміз әулие дейміз ғой. Әулие деген Алланың досы деген сөз.
Бұл кісі психосоматолог практик Атырау қаласынан болады. Онлайн, офлайн адамдармен жұмыс жасап келе жатыр. Уже плюс минус 2 жылдың көлемінде тәжірибелі психосоматолог практик. Әрі педагог. Сіздердің күлкілеріңіз ұнамай жатыр. Вот, дұрыс. Ол абреакция деген сөз. Оның артында бір нәрсе жатыр. Үлкен ресурс бар. Мына жерде қызымның аяғы ауырады деген кетіп қалды. Сол жақ аяғы ма? Иә. Қызымның сол жақ аяғы буындарынан тартылып аяғы қысқарып жатыр. Өзім 19 жасында екі аяғымнан жүре алмай қалғаным. Қазір жақсымын дейді. 19 жасыңызда, 18 жасыңызда жасап жүрген ісіңізге, жұмысыңызға барғыңыз келмей, әрең деп қиналып жасаған боларсыз мүмкін. А қазір қызыңыз ше соған байланысты қарау керек оны. Иә, себептер әртүрлі болуы мүмкін. Ол оң аяқ па, сол аяқ деді, сол аяқ. Сол жақ аяқ, иә. Ну вот. Негізі тән тыңдау өте маңызды. Тіпті қызыңызға өзіңіз арқылы да көмектесуіңізге болады негізі. Как раз Жазықбай Мырза қаншама балаларға анасы арқылы көмектесті. Арақ қалай арылуға болады дейді. Жалпы арақтың психосоматикасы ол адам негізінде сол арақ арқылы толтырып жатыр мына ішіндегі босатаны. Ішінде бір босатпа бар. Соны арақ арқылы толтырып жатыр просто. Оған мүмкін сізден бір мейірім махаббат жетпей жатқан болар. Мүмкін бір қалай айтайын бір жылу жетпей жатқан болуы мүмкін егер сізге қатты әсер етіп тұрса. Иә, ол арақ ішкен кезде сіз қандай сезім болады сізде? Иә, соған байланысты Ол сол. маңызды. Сондай. Біз мысалы арақ ішкен адаммен жұмыс жасамаймыз. Егер әйелі келсе, ойбай мен күйеуім там араққа тәуелді, не істеймін, көмектесіңдер десе, өйткені әсер ол әйеліне болып жатыр, күйеуіне емес. И біз не істейміз? Егер күйеуіңіз өз еркімен болды, мен өзгеремін деп келсе, пожалуйста, келсін дейміз. Ал егер олай жоқ деп жатса, онда сізбен жұмыс жасаймыз. Өйткені сіздің оған деген реакциясы тоже сол нәрсеге итермелеуі мүмкін. Жаңағы араққа тәуелді болғанын. Өйткені оның артында менде жасырын пайда болуы мүмкін. Мысалы бір кісі айтады, бір әйел кісі, өй, арақ ішпеген еркек еркек емес қой деген сондай не шықты. Біреу айтады, күйеуім арақ ішсе жұмсақ болады, ақша береді маған. Вот. Вот. Пайдасы бар. Өзі пататады да, ішкен қалап тұр Иә. Ақша керек кезде арақ іше екен дейміз да. Сосын былай уақытта ренжиміз сосын. Аха. Сондықтан құрметті қыз келіншектер, сіздерде күшті күш бар негізі әсер ететін. И соны дұрыс қолдану арқылы өзіңізге де өзгеге де пайдалы бола аласыз да. Ол күшті негізгі құрал. Ал Жасықбай Мырза, Алла разы болсын, көп рахмет. Сізге алар болсын. Бөліскеніңізге, сезімдеріңізбен, тәжірибелеріңізбен. Құдай қаласа, алдағы уақытта әлі бірнеше адамдардың жанын емдеуіне, нұрлануына, өмірге деген көзқарасының оң болуына, ашылуына, рухани баюына, материалдық баюына себепші бола беріңіз. Алладан соны тіледім, Рахмет, Құдай қаласа. Енді сізден біздің оқырмандарымызға үш бір ұсыныс болса, или үш себеп ПСП-ны оқып, білім алып, өзінің өмірінде өзгелерге қолданудың бір үш себебі болса, өзіңіз басыңыздан өткізген. жалпы енді негізінде мына жерде психосоматика деген нәрсенің өзі психо жан мен адам жанын өзін тану деген сөз ғой негізінде. Бірінші өзін тану үшін. Екінші себебі бар, жалпы Алмас Мырзаның сабақта жалпы психосоматиканың өзі дінмен, шариғатпен, мына әлемнің заңдарымен мықты байланысты. Әлемнің заңдарын көргіңіз келсе, жалпы Алланың шарттарын, ережелерін білгіңіз келсе,
бұл жерден үлкен рухани білім алып шығасыз деп айта аламын. Мысалға мен сіздің рухани дәрістеріңізді әлі күнге дейін тыңдаймын мысалға. Мен барлығын аудиоға айналдырып алғанмын. Машинада мысалы почти музыка тыңдамаймын. Әлі күнге дейін мысалға сол рухани дәрістеріңізді тыңдаймын. Енді үшінші себебі мысалға қалай айтайын, мысалға мен өзім қазір уже дәрі деген нәрселерге почти 99% сенбеймін емес, әңгіме жоқ, ол білмегеннен кейін енді медициналық ненің де оның керегі бар, моментінде ол пайдалану қажет деген сияқты. Бірақ манағыдай өзіңнің жаныңды тыңдап, денеңе біліп жатқан мана алланың белгілерін тыңдап, сезімдерді тыңдап, мен жан дүниені қалау қаламауын айыру үшін қажет мамандық деп ойлаймын жалпы алға қарай. Мына алдында да айтқан болатынмын, Европа мемлекеттері, Америка мысалға, Корея, Япония деген мемлекеттер жай ғана киносын көрсеңіз де олар ешқашан да спасать социальный свит can I help you дейді, да? Мен сізге қалай көмектесе аламын. А бізде қазақтарда қандай бар, сен былай тұр, әкел мен саған істеп берейін, немесе олай істеме, былай істе сен деген сияқты указательный, мына тиранский. Осылай адаммен қарым қатынастың көркем мінезділікті игересіз деп айта аламын. Осындай себептер бар. Әр қазағымыз бай, иә, дәулетті болсын. Жалпы бай деген кезде ең бірінші рухани байлық қой. Әр қазағымыз рухани бай болсын, ол дәулеттің өзі ақ келеді. Әмин. Көп рахмет Жасбай мырза. Қазір болатын жеке қабылдауыңызға сәттілік. Құдай қаласа сізге де ол кісіге де қайырлы берекелі болсын. Ал Атырау қаласынан дұға сәлем. Жасбай мырзаның аккаунтын белгілеп қоямын осы эфирге кіріп кесіне жазсаңыздар да болады. Жақсы, сәттілік. Жақсы. Сонда бір ерекше күшті көңілде өтті эфиріміз, Аллаға шүкір. Кімде қандай инсайт болды, кімде қандай түйін болды, жазып өтсеңіздер. Бөлсеңіздер. Жеке қабылдау қанша екен? Жазықбай мырза жаңа айтты, қазір мысалы үш ай қасиетті айлар болады, ереже айы, шағбан айы, сосын рамазан айы, осы үш айдың құрметіне деп жеке қабылдауын 30% жеңілдікпен жасап жатыр екен. Нөмірін кім жазып алды, осы жерге жазсаңыздар, қайттан мен оқып өтейін. Немесе Жазықбай мырза өзіңіз жазсаңыз нөмірді мына жерге, сіздер скриншот жасап алсаңыздар. Жеке қабылдауы офлайн 30 мың жеңілдікпен, онлайн 20 мың деді жеңілдікпен. Вот, сізден терапия алсам бола ма дейді Жазықбай мырза, сізге жазып жатқан сияқты. Балам 10 жасқа тұтығып сөйлейді. Конечно болады, ол кісіге жекесінен жазып, міне жазды. ПСП Асанов 8775 745 51 12 775 745 51 12 скриншоттап алсаңыздар болады. Саламатсыздар ма? ПСП-ға келгеніме тағы шүкір дедім дейді. Шолпан ханым, рахмет. Рахмет. Сіз ПСП-5-тесіз ғой. Қателеспесем. Қош келдіңіздер. Осы ПСП-5-ке қазір тіркеліп кетуге болады. Өйткені біз әзірге екі теориялық сабақ өттік. Басында біз теориялық сабақтар өтеміз, содан кейін практикалық негізгі сабақтарға көшеміз. Сол себепті алғашқы 2-3 сабақта үлгеруге болады тіркеліп кетуге. Уже жазып жатырмаған, әлі тіркелу болып жатырма деп, иә болады. Мына Кәмшатхан нөмірі, пройн осы нөмірге жазсаңыздар, немесе жекемен дәрекке жазсаңыздар болады. Скидкімен баға болып жатыр. Айтпақшы 24-не, бүгін неше? Бүгін 22-сі ма? Ертең емес ар күні Каспиден тағы да акция беріп жатыр бізге 0024-ке. Про немесе VIP тарифті 0024 айға бөліп алсаңыз да болады. Құдай қаласа. ПСП қандай сабақ? Бұл психосоматолог практик деген курсымыз. Бұл жаңа мамандықты меңгеру курсы. Алдағы уақытта бітіргеннен кейін сіз өзіңізбен де, бала шағаңызбен де, басқа адамдармен де жұмыс жасай алатын тұлға болып шығасыз. Құдай қаласа, аман болып шығасыз.
Күшті құрыты. Рахмет, тағы бір екінші қонағымыз бар еді, бірақ уақытымыз жетпей қалды. Иншалла келесі эфирге шақырамын Жанат ханымды. Жанат ханым бізде PSP 2-ші лекті бітірген. Жасыпбай мырза PSP 3-ті бітірген. Жанат ханым Жасыпбай мырзадан бұрын бітірген. Ол кісіден де сұрағым келіп отыр, білгім келіп отыр. Қандай өзгерістер болды? Ол кісі енді бір жарым жыл бол алдын бітірді ғой. Не болып жатыр? Соны білгім келеді. Иншалла келесі эфирде ол кісімен талқылаймыз деп ойлаймын. Шүкір, бір жылға кешірек болса да түйсігім тыңдап келгеніме. Ай, молодец. Молодец. Мариям ханым, сізге де өте қуаныштымын, ризамын. PSP 5-ке тіркелгеніңіз. Психологияның артықшылығы бар ма дейді. Ол бір саласы деп ойлаймын. Ол енді өзгеше сала. Оны бөлек-бөлек зерттеген дұрыс деп ойлаймын, егер қажет болса әрине. Оған деген сұраныс болса, бізде оған деген сұраныс қазір, білмеймін, бар ма, жоқ па. Әдетте ол мынау Европада көбінесе сұранысқа ие, сосын Америкада тіпті кинолар бар, білесіздер иә. А бізде ол нәрсені онша түсіне бермеуі мүмкін. Сондықтан оның пока қажет жоқ сияқты. Қажет жоқ сияқты. И бір қызығы, ол нәрсе қалайса болады, біздің бір менталитетке немесе шариғатқа тура келмейтін жерлер де болуы мүмкін. Түсіндіре алдым ба? И содан кейін қарама қайшылық туындауы мүмкін. Оны екі жақты зерттеп барып қолданған дұрыс деп ойлаймын. Иә, эфир сақтаймыз, Құдай қаласа. О, мына Жанат ханым, қайырлы күн. Жанат ханым, кешірім сұраймын, бізде уақыт болып қалды. Келесі эфирге шығарым келіп отыр. Асықпай сөйлесіп отыру үшін. Жақсы, осымен бітірейік. Эфирді иншалла сақтаймыз. Аудио нұсқасын Telegram каналда, видео нұсқасын осы жерде және YouTube каналымда. Бүгін айтпақшы, үшінші кейіпкеріміз шығады. Дайын болсаңыздар. Аңыз мырза, саламат сарасқа алсам болма Қырғызстаннан дейді. Жазгүл ханым, иә, расфочка алуға болады. Кәпшат ханыма жазсаңыз, сізге түсіндіріп айтады. Немесе маған жекеме жазсаңыз, ақпарат жібереміз. Командамды шақырып қойып едім, прямойға шығамын дедім. Жаным ау, жаным ау, рахмет, Алла разы болсын. Командаңызға рахмет, жиналып отырған. Алла разы болсын. Сіздер офлайн жиналып отырсыздар ма, или онлайн ба? Офлайн болса, бір жақсы не отырыс болсын деп айтқым келеді. Аха, мақұл, рахмет еді. Окей, рахмет сізге де. Жақсы, берекелі эфир болсын. Иншалла жуырда тағы да кездесеміз эфирде. Қандай тақырып, қандай мәселе, қандай сұрақты келесі эфирде қозғауды қалайсыздар, соны осы эфирдің астына сатылғаннан кейін жазып өтсеңіздер комментарийге. Біз соның ішінен ең көп қандай сұрақ кездеседі, соны келесі эфирге тақырып ретінде қойсақ болады. Окей? Сәттілік!